Қайырлы күн, Жанна. Қайырлы күн. Емделген жоқпын, до конца әлі де ауырып отырмын, бірақ сұрамын, енді келуге тура келді. Уай, бізде жағдай қиын дейсіз ғой. Иә, кеше мен болмаған пайдаланып, мені мекеғайт, адресіма сөздер айтылды, мінезі бар деген сияқты, сол үшінде енді соны хотела выяснить деген сияқты ғой. Иә, қайырлы күн, Жанна ханым, қалайсыздар? Негізі естіп жатырсыз, сыртта болып жатқан айзыға байланысты негізі қазір шыққаннан кейін көреміз. Негізі кеше Жанна ханымыз көрдіңіздер ғой, Султан үміткер ешнәрсе артық айзаға ешнәрсе айтқан жоқ, прям қолдап отырды. Қазір айза оны дұрыс түсінбеді негізі. Жоқ, былай ғой, мен білмеймін, может быть, мен кішкене глупая шығармын, бірақ деген как можно байқамауға қалай? Онда былай істейік, Султан қайда бізде? Иә, ортаға келіңіз. Үміткеріңіз біріншілердің бірі болып бүгін студияға келген екен. Сондықтан... Арина айтып жатыр ғой енді сыртта ыңғайсыз жағдай болды деп, үміткер тарапынан, Айзаның тарапынан бірден студияға дайын болса, Дарияны да шақырып үлгерсек. Дария, келіңіз. Қош келдіңіз, Дария. Қош көрдік. Үнемі күліп жүретініңіз өте әдемі негізінде. Әр дайым өзіңіздің күлкіңіз. Әдемі болып тұрсыз, көйлегіңіз. Рахмет. Енді неден бастаймыз, Султан? Қайырлы күн, Жанна ханым. Қош келдің, Дария. Қалыңға амансың ба? Неден бастағанда, Жанна ханым... Арина нені меңзеді, содан бастайық. Арина нені меңзеді онда? Жанна ханым, не жағдай былай болды да? Эфирден шықтым, эфирден шыққан кезде Айзадан ұзақ көп сообщение келді и мен Дариямен кездесуге бір тамақтанатын орынға бардым да, Жанна ханым. Дария примерно бір сағат, бір жарым сағатта сен жиналыста болғаннан кейін мен шаруаларымды бітіріп алайын дегенсің жаңағы. Телефонда 2% заряд болды и потом ана сообщениеге көп жауап беруге тырыспадым да, Айзаға айттым, Айза, көп айтатын әңгімелерің көп сияқты, кел отыр, басын ашып алайық, сонымен тоқтатайық, мен қазір үміткерім келеді, мен үміткермен кездесуім керек дедім да. Үміткермен кездесуге сіз Айзаны шақырдыңыз ба? Жоқ, үміткермен кездесуге емес, мен отырған жерде да үміткерім Дария тойсыз, осы айтайықшы, Дария бір сағат, бір жарым сағаттан кейін келем, босаймын деді да. И сол сәтте менде телефонда күш-қуат аз еді да, одан кейін айттым, мен мына сообщениені толық жауап бере алмаймын, менде зарядка аз. Кел сөйлесейік. Иә, айтарым болса, кел сөйлесейік дедім да. Одан кейін сөйлесіп біткеннен кейін үміткерді шақырам деп ойладыңыз? Иә, жоқ, вообще шақырып қойдық қой, біз негізі белгілі орынды белгілі қойдық та негізінде, по идее. Сол арада бір жарым сағаттан кейін босаймын дегеннен мен Айзаға айтқан болатын, мен келіп сөйлесіп алайық деген сияқты. Айза жарайды деді да, бірақ уже арада бір жарым сағат өтіп кетті, уже 2 сағат өтіп кетті, үміткерім келіп қойды, содан кейін барып Айза кіріп келді. Айза кетпеді әрине үміткер келген кезде? Жоқ. Да, Айза кетпеді емес, біз отырған кезде келді. Сіз сонда біз кездесетін жерге Айзаны шақырдыңыз, бірақ Айза келген кезде вы таңғалдыңыз. Сіз қайдан біліп қойдыңыз? Ол нәрседе Жанна ханым... Султан таңғалды ма? Иә, Султан таңғалды. Жанна ханым, мен қалай таңғалмаймын, просто тұрған жерімен... Отырған жерімнен мен просто да Айзамен кездесу үшін орнымнан тұрып басқа жерге барып кездесіп сөйлесу. Не хотел, мен отырдым, мне было там уютно, маған ұнап отырды ол жер. И одан кейін мен сені шақырып қойған бір жарым сағаттың арасында мен ойладым, үлгерем сөйлесіп деген сияқты да. Мен қайдан білейін, ол кісі 2 сағаттан кейін келеді. Жоқ, Султан, сіз өзіңізді ойладыңыз. Жоқ, негізінде Султан маған айтқысы келмеген. Я сама напросилась дейді ой, өйткені маған было интересно выяснить отношения, өйткені кеше эфирге дейін айтылған сөздері, жақсы көрем, ашуым басылған күттім деген сөздер шынымен маған үміт берді, Жанна ханым. Және де мен үміттеніп қалдым, и мен үміткерді күліп қарсы алғанда мен өте қатты таңғалдым. Мне было очень больно и обидно. Не үшін олай істеді? Мне было интересно көзіне қарап сұрауға, неге сен олай алдадың? Либо сен мені алдадың, либо сен үміткерімді алдадың деген сияқты я хотела выяснить. Бірақ Султанның сол действиясына кінәлі мен ба? Сен кінәлісің, иә? Не үшін, мен кінәлім. Сен кінәлісің, потом хорошо, теперь послушай меня. Кеше мен тыңдадым, кеше жауап бере алмаса, неге мен кінәлім? Кеше мен тыңдадым, мен тыңда. Кеше мен жоқ, кеше сен байтқан. Кеше сен мен тыңдаған жоқсың. За вчерашнее ты готова ответить? Я готова ответить, да. Как ты готова ответить? Хорошо. Давай, делай красиво, почему ты пришла и облила меня соком? Захотела, потому что. Почему? Заслужила, потому что. Айза. Заслужила? Ну, объясни, почему я заслужила. Шырын, яғни су шашты. Иә, Жанна ханым. Султан қайда қарады екен бұл кезде? Жоқ,
Анау не істеп отыр дегенде сендер біліп алсаңдаршы, мені олардың каждый ұстап тұрған стакандарын қолдарына тартып алмайды. Сен ғой Сұлтан сол жерге шақырып отқан Айзан. Енді сен біліп тұрсың ғой қандай жағдай болғанын. Біліп тұрмын конкретно. Е, сегі дұрыс емес бауырым. Еркексің ба сен? Таныстыққа келіп отырма, қыз сені сыйлап, бұрынғы ара қатынасын деп пехат етіп, қызыңа анау мынау әңгіме айтқызба, келген үміткерді сыйла. Жоқ, Айза сенікі де дұрыс емес. Мен ол жерде қарап тұрып болған Айза, давай атыл сен или сен оған жауап бер деген нәрсе болған жоқ қой? Болмайды ол нәрсе, ол өзі істеп жатыр, сен істеткізбей сол нәрсе жасап қызба. Түсіндіріп беріңізші бізге, қалай болды? Сіз келдіңіз, екеуі мәз мейрам болып, әмпи-жәмпи болып сөйлесіп отыр. Жоқ, олай болмады ма? Жоқ, иә. Маған Сұлтан басқа номерден звондады. Айзаның номері шығар. Өйткені телефоны өшіп қалды ғой. Білмеймін. Шын айтамын ба? Жоқ, Жанна ханым, мен ол жақта жұмыс істеп жатқан персоналдың номерін алдым да, беріш, мен звондағанша, өтініш, менің телефоным өшіп қалды дедім да, и одан кейін звондадым, айттым, мен осындай жердемін деген сияқты. Содан кейін звондады, осы жерге келіңіз, кездесу болады деді, сонымен жарайды, 10 минуттан кейін шығамын дедім. Жеткеннен кейін Сұлтанға звондадым, мені қарсы алып алды, біз енді отырып, енді әңгімелескен кезде Айза келді. Айзаны негізі танымай қалдым, потом уже Айза бізден спрос ала бастады, неге отырсыңдар, не үшін отырсыздар, сен не үшін келдің Сұлтанға, Сұлтан сені мені жақсы көретінің қайда. Мен мысалы со стороны қарап отырып, Айзаны соншалық төмен түскенін мен бірінші рет, мен в шоке. Қыздың жігітке бұлай жасап, мысалы мен бөтен адаммын, иә, сол бөтеннің адамның көзінше өзін түсіру, бұл қыз дылыққа жатпайды. Сонда әй шай жоқ, екеуіңізге келді, жағаларыңыздан алды, не істеп отырсыңдар? Сұлтан мені жақсы көреді, сен қайда қарап отырсың, одан кейін сізге үстіңізге дастархандағы суды шашты. Иә, сосын олар екеуі отношенияларын не істей бастады, ара қатынасы туралы сөйлесе бастады. Нет, не ври, ол жақта мен оған төктім. И сосын Сұлтан меня выпроводил сразу. Неге төктіңіз? Отношение выяснение болған жоқ. Өйткені неге төктіңіз? До этого. Айза, маған қараңызшы. Неге төктіңіз? Өйткені ол тілінен тапты. Она таки начала словами говорить. Қандай? Мне просто провокацияға берілдім. Білесіздер ғой, мен провокацияға тез берілемін. Айза, күлетін жағдай емес, күлмеңіз. Күлетін жағдай емес. Шын ғой, Жанна ханым. Сіз шынымен де Сұлтан сізді жақсы көреді деп ойлайсыз ба? Сіз шынымен де соған сенесіз бе? Иә, мысалы Айза сол моментте айтты да, сенің жақсы көретінің қайда, сен мен жақсы көремін деп айттың ғой, и мен сол кезде айтқаным бар еді да. Жақсы көрем деген ол сөз, ал ісі осындай болып тұр дегендей. Міне Айза, тіпті бөтен біз емес, сырттағы адам айтып жатыр, егер жігіт жақсы көрсе, басқа қызбен былай кездесуге барып, үміткер қабылдап отырмайды кеше. Егер кеше сізді, сіз жоқта сүйетін болса, жоқ. Кешіріңіздер, ұжымнан үлкен кешірім сұраймын, бірақ мен үміткер келіп тұрса да қабылдай алмаймын, өйткені мен Айзаны сүйем деп айтатын еді. Иә, менің ойымша Айзаға кішкене күте тұру керек еді. Таныстық тоқтағаннан кейін жақсы көретін адам келетін еді оның алдына. Ал таныстықтарыңыз тоқтамаса ше? Егер сіздерде барлығы жақсы болып кеткен жағдайда. Таныстық, ну, значит, судьба дейді. Әлде сіздің көңіліңіз қалып қалды ма? Менің көңілім, шын айтамын, қалып қалды. Мысалы... Жоқ, Диана ханым, мен айтайыншы, мен айтсам болады ма? Рұқсат па? Жоқ, былай ғой, кеше мен бардым. Мен бармай тұрып эфирді көрген кезде, с ее стороны, білмеймін енді, психологтар бар ма арамызда, байқайтын шығар, мүмкін жоқ та шығар. Мен, ну, мне показалось, что ол келді, и шымылдық ашылмай тұрып, начала подлизываться Сұлтанға. Каким образом? Айза сізді бағаламады, ой, сізде жігітке ғашық болу мүмкін емес. Бағаламады деген сөз болған жоқ, пересмотрел. Подожди, не перебивай. Сізде жігітке ғашық болу мүмкін емес, ең бір кетті. Мінезін Айзаның білеміз ғой деген екі кетті. Диана ханым, сізде өзіңіз айттыңыз, Айзаны білесіз ғой дедіңіз. Осыны айтты, иә, мен білемін ғой деп кішкене то сарказм айтылған кетті, үш болды. Төртінші момент, когда было, подожди, я не договорила. Ой, деді. Я не договорила, послушай меня. Сен айтатын айттың ба, енді мен айтайын, мен сөйлейін енді. И төртінші момент, то, что маған ұнамағаны, она сказала, беттер ашылып кетті, беттер ашылғаннан кейін ары қарай дым шықпайды ғой, ары қарай бармайды ғой. Диана ханым, бұл жақта қаншама жұптар танысып жатыр, кім не бір-біріне айтпай жатыр, кім не істемей жатыр. Әрқайсысының беттері ашылғаннан кейін по-любому қосылатындар бар ғой. Неге именно сол теманы қозғайсыз дем да? Зачем тебе это нужно было телесалып меня трогать? Айза, екі күн бұрын артқа оралайық. Осы студияда Сұлтан айтты өз аузымен, иә, мен Айзаны жек көремін деп. Мен ол қыздың артына да бармаймын, кешірім де сұрамаймын. Ол менің артымнан өзі жүгіреді, маған ол енді де керек емес. Сіз алдыңызда жылап,
Нұрдәулет отырған орындыққа бардыңыз да болды. Мен енді Султанды қабылдамаймын. Осымен нүкте дедіңіз. Дей тұра, сіз кеше кездесуге барасыз. Бүгде бейтаныс қыздың үстіне су шашасыз Султанды қызғанып. Маған ұнамаған сөз айтты. Онда біз бір-бірімізге ұнамаған сөздерді естігенде бетімізді тырнап жылай қош жерде. Диана ханым, моя реакция закономерная. Жоқ. Ол маған жауап берді. Сенің я попросила жоқ. Тебя не вмешиваться. Мен саған айттым, араласпашы, өзіміз сөйлесеміз деп айттым, дұрыс па? Ты начала вмешиваться, начала өзінше свои права качать. Потому что у меня типа, было либо ты, либо я дегенде. А нечего было лезть в наши отношения, почему? Поняла? Почему? Нечего было лезть. Сіздің таныстықтарыңыз әлде қашан тоқтап қалған. Үміткер қабылдаймын деді. Султан кездесуге шақырды. Қыз келді. Қалай ол сіздердің арақатынастарыңызға араласты? Қайта сіз таныстыққа араластыңыз, yeah. Айза. Диана ханым, неге сізді солай айтасыз? Неге сізді мен түсіруге тұрсасыз, Диана ханым, ренжімеңіз, но вы всегда пытаетесь. Кешеде Айзаны білесіз ғой, и қазір тоже таныстық тоқтады, сені жақсы көрмейді деп Султан орнына жауап бересіз. Давайте у него, может, спросим, почему мен түсіріп жатсыз ғой? Мне, наверное, тоже обидно. Жігіт эфирде айтты, кеше мен таныстықты бастаймын деді Айза. Сіз айтасыз, сіз неге мені қазір түсіруге тырысасыз? Мен сіздің кешегі қылығыңызды қалай ақтаймын, Айза? Диана ханым, сіз кеше мен болмай тұрып, мен эфирде жоқ болғанымды көрдіңіз, и айттыңыз, білесіз ғой, Айза, деп сарказмен айттыңыз, да? Ну, вы же знаете ее, деген. И она тоже подкивнула вам, сказала, да, я же знаю. Мен это было некрасиво с вашей стороны. Айза, менің сөзімді жөндейтін бұл жерде сіз емес. Барлығы біледі сіздің қандай екеніңізді. Бұл жерде тізгін менде, эфирде мен не айтамын, мен оны сізден сұрамаймын. Және сізді білетінім рас, қызға солай айтқанымды рас, және менің сөздерімнің дәлелі кешегі кездесуде сіз қызды төмен түсіріп, оған су шашқаныңыз. Хорошо, Диана ханым, екеуі бақытты болсын, бақыт тілеймін сендерге, бақытты болсын. Мен ақыр бақытты бола лайық емес екенмін, сіздердің сөздеріңіз бойынша. Я недостойна оказываться счастливой. Бақытты болсын, не дейін басқа енді. Айза, бұл жерде бар ғой, бақытты болуға бәріміз лайықпыз ғой негізі. Кез келген адам лайықты. Мен сізге мынандай сұрақ қойғым келіп тұр да. Как можно без конца говорить? Ты за ним бегаешь. Он сені жақсы көрмейді деп, почему вечно вы меня обвиняете? Он тебя не любит, ты сама за ним бегаешь деп. Как такое можно вечно утверждать, народ? Хорошо, Айза, мен сізге бір сұрақ қояйыншы. Сіз өзіңізді үміткердің орнына қойып көріңізші. Сіз де біреуге үміткер болып келсеңіз, сізге де солай су шашса, сізге приятно бола ма? Мен біреуге үміткер болып келсем, мен бірінші жоқ адамның несімен ситуациясын пайдаланып артынан сөйлемеймін. Айзаның сөйлеген жоқ. Айзаның қайдан білесіз жоқ екеніңізді эфирде. Мен қайдан білем? Мен сағат бір жарымда келдім. Сен бәлінің барлығын білесің, айналайын. Мен бәлінің бәрін білесің. Мен сізге енді айтып тұрмын, сіз тыңдаңыз. Эфир? Эфирге мен бір жарымда келем. Эфир мысалы 2:30-да басталады, дұрыс па? Сіз білмедіңіз кімнің студияда барын, жоғын? Әрине, 2:30-да кімнің бар, кімнің жоқ екені уже білінеді. Ауыл маған айтады, сіз оны пайдаланып алдыңыз. Негізі, Султан, мейлі дейік, кеше су шашыпты, одан кейінгі Султанның реакциясы қандай болды сізге деген? Не істеді одан? Айзаны алып кетті. Сен, қара, Султан өзіңді түсінбейсің ба сен? Айзаның өзі де мына жерде шырылдап айтып отыр, мейлі бұныңкі дұрыс емес, бірақ сен кінәлімін деп ойлап отқан жоқсың ба? Және де сен неге Айзаға сыртта үмітті беріп сүйем күйем деп мына жаққа келіп дым болмағандай өтірік маска киіп отырсың? Жоқ, Шерхан, мен сені түсінбеймін, мен аяқта кінәлі емеспін деп отырған жоқпын. Да, мен кінәлі, то что мен шақырғаныма, да, сол жерде. Сіз кінәлісіз, өйткені сіз өзіңізге не керегін білмейсіз. Сіз кінәлісіз, өйткені сыртта сіз басқасыз, Султан, ал іште сіз мүлдем бөлек адамсыз. Сіз кінәлісіз, Султан, өйткені сіз өтірікті шындай айтасыз. Жоқ, Диана ханым, ко мне, маған қандай отношение, мен адамдарға сондай отношение көрсетемін. Жоқ, сіз сыртта Айзаның миын улайсыз, сыртта сіз Айзамен кездесесіз, мен сені жақсы көремін, маған сен керексің дейсін. Ал іште, жоқ, намысты ер азамат, мен ешқашан ондайға жол бермеймін, мен Айзаны жақсы көрмеймін, артынан жүгірмеймін дейсіз. Ал сыртта біз барлығын білеміз, Султан. Не дейсіз енді? Жоқ, Диана ханым, мен екеуміздің мынадай мысық пен тышқанның ойыны бізді шаршатты. Жоқ, мен кеше реально я бірге қосылыңыздар да осы жерден үйленіңіздер. Я үміткерлерді бағалап ондай әрекеттерге жол бермеңіздер. Не сұмдық? Кеше бір сағат бойы мен сіздің аузыңыздан сізге не керек деген сұраққа жауап ала алмадым.
Өйткені сіз білмейсіз, әлде қорқасыз. Жоқ, маған Айза керек емес, мен оны жақсы көрмеймін десеңіз, Айза сіз жайлы барлық шындықты ортаға жайып салат деп қорқасыз. Мен жайлы шындық жайып салатында, мен оның артына еш нәрсе істеген жоқ, мен зияндығымда тиген жоқ оған. Енді оны біз білмейміз. Енді өзі біледі оның нәрсені. Одан кейін айта кететін болсам, жаңа ханым, мен кеше итак-итак сол нәрсені выяснить етуге шақырған болатын. Енді мен кінәлі емеспін, 2 сағаттан кейін кешігіп келетін болса, жаңа ханым. Нақты үміткер кетіп тұр, одан кейін кешігіп келген. Мен үміткердің қасында отношение выяснить еткен жоқпын, сана тол жерде. Айтып отырмын, неге шақырдың? Кімді не үшін шақырдың? Айтып отырмын мен саған, менде зарядка аз, маған WhatsApp жіберсін, ұзақ сообщение жазып жіберді, мен оған звондадым. Алтын болды, соны білдім бе, сен дұрыс па келе жатқан соң? Жауап берейін де енді. Іле, айтып істедім бе, ашып түсінбедім. Жауап берейік те енді, сұрақтың үстіне сұрақ қоя беремін. Бір сұрақ сен айтып отырсың. Мен саған айтып отырмын, брат. Оны мен шақырдым, ол айтты, қазір келемін, Айза. Бұл ашта қоя да. И оның қазір келемін, 2 сағат созатын мен білген жоқпын саған. Жоқ, Сұлтан, сіздің кінәңіз бұл жерде. Мен 2 сағат созатын білгенде мен айтпайтын едім саған, оған кел депші. Мен реально мына жақта Дария, бір жарым сағаттан келем дегенде, сол бір жарым сағат арасында... Сонда да, жарайды, сен оны 2 сағат созылса, білмесе де кіріп бәрі жатқан кейін, соны алдын алсаң болады, сен әбізетін үміткерге су шаштырын күттім ба сен? Жоқ, Санат, мен оны, мен далада отырсам... Мен... Либо үміткерді алып кетіп басаң, Айза ештен кетпейді ғой, қалқа алады осы жерде. Санат, тыңдаш, мен ол жерде сен түсініватсың ба, мен ол жерде Айзаның келе жатқанын көрген адам. Дария? Біз далада отырған адам емеспіз. Сұлтан өте қатты тырысты, бірақ Айзаны тоқтату мүмкін емес. Енді мен сұрақ қойып кетейінші, Диана ханым. Жоқ, Диана ханым, қош келдіңіздер. Не ғой, Сұлтан, енді былай қара. Сен кеше эфирде отырдың, саған Диана ханым сұрақ қойды. Айзан ұнатасың ба, ұнатпайсың ба? Шанс беріп тұрды. Егер ұнатамын десең, онда добровольно үміткерді біз кәдімгі шығарып саламыз деп сөйтіп отырды. Сен біраз ойландың, ойланғаннан кейін жоқ, мен үміткерді қабылдаймын дедің. Үміткерді қабылдадың, ал қабылдағаннан кейін сен қайтадан Айзамен қалай сөйлестің? Не үшін сенде сенді сонда бір ой келді, чтоб сен Айзамен сөйлесу или оны шақыру? Жоқ, ел аға, сені мен басынан бастап айтып отырмын ғой, WhatsApp желісінде жазған сообщение бар, біраз сообщение да. Менде енді сол нәрсенің бәрін желіде решать етпей, да, жаңағы айтарың бар ма? Давай жүздес, айт, болды, сонымен қойылсын деген нәрсе бойынша шақырылған дүние еді негізі ол. Жоқ, сен қандай бір не болса, сен үміткермен кездескен кезде қойт, қандай жағдай болсын, сен көңіл бөлуің керек. Жоқ, ел ағасы, мен үміткерді шақырып болып, үміткермен отырған кезде мен Айзаны шақырсам, ол түсінікті мәселе да. Бұл жерде үміткер бір жарым сағат одан кейін келемін дегеннен кейін болды, алдын алып алайын, что выяснить бәрін, и потом үміткермен нормально сөйлесуге Дариямен деген сияқты ғой. А так не получилось. Қосайық жобасы жарнамадан оралды. Ортада Дария, бірақ өкінішке орай Сұлтан мен Айза студияда жоқ. Өйткені жарнама барысында Сұлтан мен Айзаны шын сүйем, Айзаны жақсы көрем, Айзасыз өмірімді елестете алмаймын, болашақ балаларымның анасы ретінде тек қана Айзаны көремін деді. Осындай шындықты кеше мойындай алмады, бірақ бүгін айғай шудан кейін сыртта енді қазір әлі де барлығын анықтап жатыр, нақтылап жатыр, осындай дүниелерді айтты. Бір түнде бір күнде не өзгергені белгісіз, бірақ шынымен де бір-бірін сүйетін де шығар енді. Бақыт тілеймін. Кешірім сұраймыз сізден. Yeah. Кімде қандай пікір бар? Айза мен Сұлтан оралғанша студияға. Дина ханым, қош келдіңіз, Дария, өте әдемісіз. Я здесь. Былай қарап отырмында негізі ең бастапқы себеп бұл жерде Сұлтанның кінәсі болып тұр да. Және де Айза жаңа претензияларын айтып жатыр ғой, естіп те жатқан шығар менің қазір сөзімді. Во-первых, во-вторых деп айтып жатыр. Бұл жерде енді таныс тоқтағанның ешқандай оның айтатын претензиясының орны емес деп ойлаймын да. Және де еще не хватало, қыз басымен үміткер болып келеді. Жігіттен осы менің ер азаматым ау деген сияқты бір оймен Сұлтанға келеді. Еще не хватало, бір кафеде баршы адамдардың көзінше үстіне бір бывший қыздан су төгіледі екен, еще келеді да қайтына осы жаққа келіп неше түрлі сөздер выслушивать етеді. Осының барлығына Сұлтан кінәлі, тікелей сенсің, ең бірінші орында. Сен мына жақта Айза айқайлап айтып жатыр, сен неге Айзаның аузын жаппайсың? Сен нағызға сөйлеме, ауыр сөйлеме деп неге аузын жаппайсың? Үндемей барлығына қарап отырсың, нағыз кеше көрген аздай еще бүгін барша халықтың алдында унижация етіліп отыру керек, иә? Жоқ. Сізге осы керек болды ма жаңағы жарнамадағы әңгіме? Маған осы керек емес, Диана ханым, кешірім сұраймын. Мен кешірім бір тиынға да қажет емес екенін мен біліп тұрмын, Диана ханым. Мен дәл осы ұшқан қалаған жоқпын, рас айтамын. Қаламасаңыз онда әу бастан
барлығын өзіңіздің дұрыс қалауыңызбен жасау керек едіңіз. Ал қазір мен Айзаны сүйеді екенмін, мен Айзаны жақсы көреді екенмін дейсіз. Неге кеш айтпадыңыз? Неге үміткер қабылдадыңыз? Ал бұның барлығын Айза ойлайды, біз әдейі қасақана Айзаға жасап жатырмыз деп. Үміткер алып келдік сізге әппәдемі. Жоқ, Диана ханым, мен осын бәрін басынан бастап сөйлесіп шешіп алу үшін шақырған жоқ бедім, мен соңынан WhatsApp-тан жаза бермей, кел, сенде уақыт бар, сөйлесіп алайық, нақты қойып алайық деген сияқты мәселені. Енді оға дейінгі уақыт мен айтып атқан жоқ ма, арена, я болды уақыт оға дейін, да, но оға дейін мен сөйлескен жоқ біз екі күн, оға дейін біз вообще, даже WhatsApp-та да сөйлескен жоқ, тек кешегі эфирден шыққаннан кейінгі сообщениялар мен көрдім, Диана ханым, я айттым, ана жақта долго ответит, расымен. Мен айттым, бір жарым сағатта Дария келеді. Дария келем дегенше айтарым бар ма, тағы да қалғаным бар ма? Жоқ, Сұлтан, ақыры Дария келіп қойыпты. Неге Дария келіп қойды кейін деп айта алмадың ба? Жаза шалмайсың ба? Жоқ, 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 бұл-бұл. Мен айтып отырмын ғой, я, мен те санама кіріп шықты ол нәрседе, просто мен телефон өшіп қалды, мен Дарияның өзіне басқа... Айзаның телефонын білмейсің ба? Мен білмеймін. Инстаграм, Айза келмей ақ қой, потом деген сөз. Бұл-бұл. Мен айтатын едім, мұнда менде Дария келді, Айза келмей ақ қой, мен Дариямен сөйлесем, танысып жатырмын деген сияқты. Айтатын едім, ол нәрсе болған жоқ. Жоқ, мен кіріп келгенде өзім білген жоқпын. Бұл нәрсе мынандай болып отырмын. Ақыры бір жарым сағат уақыт болыпты, жаңағы үміткермен кездесуге ше. Просто енді бір жарым сағаттың ішінде Айза келмеді. Получается, ол бір жарым сағаттан кейін келейін деп тұр. Сен сол жерде сәл басын істетіп, үміткермен бірге шығып кетсең болатын еді сол помещениеде. Потому что анау келатыр. Ана жақтан келатыр бульдозер келді. Сендердің мына жақта мақұл Айза қатысушылардың арасында уже хайвайына үйреніп қалдық қой, бірақ та мына жақта қатысушылар жетпеген, үміткерге мынандай өзінің агрессиясын көрсетіп отқан қаншалықты дұрыс деп ойлайсың? Ана жерде просто Айзаның келеатқанын уже сен білдің ғой, прекрасно білдің. И либо сен бұл нәрсені қаладың, либо Айзаның ана қызғанышын оятып, жаңағыдай махаббатын қайтарғың келіп па, білмеймін, сенікі мынау түсініксіз жағдай болып жатыр. Өйткені қарашы, кеше де айтып өтіп кеттік, сен мына жақта уәде бердің, мен ол қызды жек көремін, қасына жоламаймын деп. Бұл нәрсе зачем онда? Не керегі бар? Үміткерді зачем бұл жерде жерге қарап? Түсінбейатырмын дедің ғой, түсіндіріп берейін де енді хамо, мен білген жоқпын оның келе жатқанын, Диана ханым, потому что уже екі сағат өтіп кетті, Диана ханым, мен ойладым, болды уже, келмейді ол деген сияқты да. Енді расымен ғой, сен екі сағат отырып мен күтіп, и мен ода блоктан, мен ясно же, я думаю, ол келмейді деген сияқты. Диана ханым, бола ма? Жоқ, Сұлтан, негізі сіз мына жақта жаңағы қандай сұрақ қойылмасын, сіз только бір ақ ответ айтып жатсыз, менде WhatsApp арқылы жазды, менің соткам өшіп қалды деген нәрсе. Тек қана бір нәрсені қайталай бересіз, қайталай бересіз, мұжып та ана шайнап кеткен кассеталар ұқсап. Сіз деген негізі былай ғой, сізге жаңа реклама барысында айтқан, сіз мен Айзаны жақсы көремін деген сөзіңізге сіздің бір адам сеніп отқан жоқ бұйырды. Мен білмеймін, Айзадан сізге не керек екенін мен білмеймін да, например. Бірақ сізге осындай өмір болашақта керек па? Егер де сіз Айзаны алған жағдайда бұндай ушу сізде күнде болатын болады, бұл нәрсеге сіз өзіңіз дайынсыз ба? Жоқ, шайналып кететін кассета сияқты болғанда енді еңлік бар нәрсе, бірақ нәрсе ақиқат болып тұрса, мен қаяқтан ойдан сөз қосып айтпаймын. Бір нәрсе ақиқат емес, сізге мүлдем басқа сұрақ қойылады, ал сіздің айтатыныңыз сол. Жоқ, сен тыңдап жатсың ба? Потому что айналып келіп, сен неге ол жерге Айзаны шақырдың деген сұрақ болып жатыр да, и одан кейін бірақ нәрсе болғаннан кейін мен өз ойымнан сөз қосып айтпайды екенмін. Қалай бар, солай айтсын. Сұлтан, бір ауыз бола ма, ассалаумағалейкум. Сенің нәрден не айтсаң да бар ма, бір де бір сөзің өтпейді нәрде, мен саған айтайын. Сен әшейін басыңды салбыратып үндемеді, бүкіл натварилы тыңда. Диана ханым, бір сәттім сіздің сабырлығыңызға тәнті болып жатырмын, ырза болып жатырмын. Көптеген қыздарға сіздің сабырлығыңыз жетіспейді. Енді қараңыздар, иә, быт-шыт болып жатыр, дұрыс емес деді. Енді бәрімізше бір пікірді немеге қайталай беріп жатырмыз. Дұрыс емес, дұрыс емес. Дария, сіздің алдыңызда бәріміз иіп тұрып басымызды кешірім сұраймыз. Бірақ бір мынандай нәрсені ойлауға болады да, вдруг болашақта сіз осы арақатынасқа мост боласыз. Осы сіз келгенмен бұл ұлғая кәдімгі тойға кетіп қалуы да мүмкін. Ол жақты ойла. Неге біз сол жағында ойламаймыз да, қазір бәріміз ауатты. Ертең екеуінде той болса микрофонмен сендер ғой тос айтып отыратын. Сол нәрсенде бір, я, дұрыс емес, вообще дұрыс емес. Сұлтан, сен оправдываться дұрыс. Бірақ сен любишь — делай. Не любишь — басты қатырма. Біздің Айзаның редакторлардың мына жақта көріп отырсың ғой, не болып кетті. Мен қайталап айтамын, Сұлтан әлі кімді сүйетінін, оған кім керегін өзі білмейді, өзі түсінбейді. Шынменде мен еліктің сөзіне толығымен келісемін. Бағанағы жарнамада айтылған сөздерге ешкім, мүмкін Айза сенетін шығар, бірақ басқа адамдар сенбейді. Сүйетін адамның қылығымен тірлігі емес сіздікі, Сұлтан істеп жүрген.
Мүмкін қандай да бір тәуелділік шығар арақатынастағы, бір-бірлеріңізге керек, сіздер бауыр басып қалдыңыздар. Бірақ одан артық еш нәрсе емес. Өйткені сезім бар жерде жанағыдай көрініс, мына жақтағыдай көрініс болмайды, Султан. Бұл жерде беттеріңіздің ашылып кеткендігі соншалықты, ертең егер одан әрі ушығатын болса, сіздердің ұрыстарыңызды көруден Құдай сақтасын. Өте ауыр болады. Ол жерде білмеймін, Құдай сақтасын, қандай әрекеттерге барасыздар. Мүмкін, расменде ұлы махаббат шығар. Онда, оны да көре жатармыз. Дария, сөзіңізді бөліп жібердік. Мен негізі айтқым келгені, просто кешегі жағдай. Я недостойна была этого. Этого всего видеть, этого всего. Она не имела права просто прийти и что-то мне говорить. И я просто это хотела сказать. А Султан Гайтарым, сен бақты болуға лайықсын. Айза, если недостойна тебя, ты недостоин меня. Так что мен кеттім. Я шынымен бай қарватсаңыз, енді қош келдіңіз, қарындас. Негізі енді сізде бақты болға лайықсыз қой, шынымен жаңада Нұрсұлтанда біз өзіміздің тарапымыздан жалпы кешірім сұраймыз осындай болған ситуацияға. Братан, сіз айтып жатсыз қой, Диана ханым, махаббат, я, мүмкін ондай да махаббат та болатын шығар, біз білмейміз. Братан, Нұрсұлтан, сен де айтып жатсың ғой, сіз көпір болдыңыз деп, мост. Братан, алдыңғы уақытта мост бола ма, болмай ма, ол белгісіз. Братан, енді Сұлтанды да түсінгім келіп тұр да, соншалықты білмеймін, махаббат бар ма, жоқ па, мен білмеймін. Бірақ та шынымен, Диана ханым, бір бауыр басу, бір қимастық бар сияқты. Брата, енді қаншалықты сен дұрыс деп ойлайсың, осындай тарапта болатында, егер де үміткеріңе осындай сыйластық білдірмей, бетіне су шашқан өзінде де, ертең бір өздерінің жақындарының әулетінің алдында осындай бір хайвай көтерілсе, қаншалықты осаған керек. Мен оны сені жаманда, немесе Айжа жаман деп жатқан жоқпын. Ол сендердің өмірлерің, Султан. Ол сенің әрбір таңдауыңды мен қолдаймын. Айза болсын, басқасы болсын, үміткер болсын. Болса бұл жерде мен сені түсінгім келіп тұр. Сен не өзің қалап тұрсың? Шынымен жақсы көресің ба? Әлде бұл қыз сіздан сен бірдеңе дәмелісің бе? Жоқ, былай ғой, Диана ханым, ол да қайтса вот кешегі су шашқан деп жатсыңдар ғой, жаңағы лимонад шашқан. Екі жақты мен айтпаймын, мынанікі дұрыс, мынанікі дұрыс емес, иә. Келіп алып, иә, ол жаңағыдай айзанікі де дұрыс емес бір жағынан да. Барынша тырыстық енді ол нәрсеге жеткізбес үшін, енді қолдан келгенше ғой. Білмеймін. Просто мынандай нәрседе қара Сұлтан, мысалы хайвай болып кетті ғой, өзің түсіндің, иә, базар вокзал. Просто мынандай нәрседе сен айттың, маған көп деген смстер жазылды дедің. Чтобы сен өзіңді дұрыс жағынан көрсету мақсатында, мен сені жаман деп жатқан жоқпын, не жазылды, қандай бір диалог болды, соншалықты бір осындай бір дауға баратындай. Егер де бір секрет болмаса, бір үзінді үзіндісін айта аласың ба? Бір соншалықты шақыратындай. Мысалы сен қалай істеуіңе болатын еді, иә? Айза саған жазды, батарейк отырып қалды, мақұл. Өзің үміткермен кездестің, сөйлестің, үйінен шығарып салдың, сосын барып телефонын қосып сұрасаң болатын еді. Не болып қалды? Не себеп деген сияқты. Кешірім сұраймын да? Или ол изначально запланировано болды ма? Жоқ, олай дұрыс емес болар еді. Егер де мен үміткермен кездесіп барып, артынан Айзаға звондап, Айзамен сөйлесетін болсам, ол өте қате болатын еді деп ойлаймын негізі. И сол себепті маған жазылған сообщение, я даже не помню, ол жақта қандай сообщение болды. Диана ханым, енді мына жерде бар ғой, жарнамада бәріміз көрдік қой, сүйем, жақсы көрем деп айтты. Соны эфирде айта аласың ба енді? Айзан, сүйем, күйем деп айттың ғой жарнамада. Енді микрофоныңды алып, жігіт ретінде айт соны. Айта аламын, Арина. Айт. Соны күт. Тоқта, Дария, кешірім сұраймын, что осындай нәрселер болып жатқанына. Иә. Кешегі күнге де кешірім сұраймын, мен кеше де кешірім сұраймын, мен кешірім сұраудан жалықпаймын. Мен еш жерім, еш нәрсе түсіп қалмайды анандай. Не, Диана ханым, менің осындай қарным ашиды, жарнамада көкірегін ұрып, жақсы көремін, мен сүйем деп айтып жатқанда, мен айтпаймын деп жатқан жоқпын, мен саған айттым ғой, айтамын деп. Мен саған айтпаймын деп жатқан жоқпын. Эфирге шыға дайынсың ба сол үшін? Эфирге дайынсың ба? Жақсы көресің ба? Жақсы көремін. Онда неғып отырсың ана жерде? Қай жерде неғып отыр? Ана орындықта. Енді адам құсап, менде үміткер тұр ғой, шығарып салайық та. А, сен үміткер енді есіңе түсті ма? Мен үміткер кешелі бересің де, Арина. А, қақтан жоғалса есіңде. Диана ханым, Сұлтан, сен шығарып салуға асықпа. Диана ханым, иә, мын жақта барлығының пікірін, барлығының әңгімесін тыңдап отырмын да, мын жақта өте достойны қыз келіп отыр, махаббатқа лайықты, сезімге бөлене алатын қыз келіп отыр. Сұлтан, сен бағалай алмадың, сондықтан мын жақта бағалайтын мен сияқты жігіттерге қалай қарайсыңдар? Иә, Диана ханым, мен бұл қызға айтпаймын, қазір ответіңді айт, ананы істе, мынаны істе деп айтпаймын. Өзің ойланып көр, өз жүрегіңді тыңда. Егер таныстық алаңы ғой, егер танысып көргің келсе, мен сенімен танысуға дайынмын. Сені бағалайтын жігіт мына мен деп айта аламын.
Немесе Султан ауса саламыз ба екеміз? Ауса дайынмын. Дайынсыз ба? Неге жоқ? Неге жоқ? Кім? Марти? А. Я Диана ханым, мұн жақта бүкіл ситуацияларды көріп отырмын. Барлығын байқап отырмын. Кешеден бері қыз келді енді. Өте керемет қыз. Нағыз мен талғамдағы қыз деп айталам. Я енді үйленіп кетеміз, жақсы болып кетеміз деп айтпайым. Бірақ та енді танысу алаңы болғандықтан, ол да бақытын табуға лайықты, мен де бақытым табуға лайықтымын. Я былай сырт көзге екеміз былай жарасатын сияқтымыз. Көрермендердің барлығы да қазір да жазып жатыр. Мына қызды жібермеңіздерші, студиядан сондай керемет қыз өзін-өзі ұстауы да тамаша деп жатыр. Біздің студияда қалатын болды. Ерасылдың ұсынысын қабыл алды. Енді Ерасыл, сіз барлығын білесіз ғой, я кеше айтты. Барлығын білем. Балапаны бар. Иә, Диана ханым, барлығын білем. Ертеңгі күні, ай, менің талабыма сай емес екен, мен бұл ұсынысты бекер айтыппын ғой деген сөзді естімейтін болайық. Ондай сөз болмайды, Диана ханым. Мен қызды өзін қарадым. Балапаны бар екен. Балапаны енді баланың ешқандай кінәсі жоқ қой, Диана ханым. Әрине. Сондықтан Дария, танысып көрейік, кездесіп көрейік. Негізі Ерасылды сіз танисыз ба, әлде енді ғана көріп жатырсыз ба? Қосылайықты көремін, қатысушыларды танимын ғой. Ерасылды да білесіз. Иә, айтысқа жақын екенін білемін. Ау, айтысқа жақын екенін білемін. Иә, айтысқа жақын. Айтыс, ән, ұра беремін ғой, короче. Би. Сегіз қырлы, бір сырлы жігітпін ғой, Дария. Бірақ қана кемшілігіңіз бар сіздің, Ерасыл, айтайын ба қандай? Айтыңызшы. Мақтана алмайсыз. Мақтана алмайды? Мақтанып үйрену керек еді сол. Иә, мақтанып үйрену керек Ерасылға. Сол кезде нағыз ең мықты, ең күшті жігіттердің бірі боласыз. Иә, Диана ханым. Ең басты сұрақ, жүрегіңіз бос па? Иә, жүрегім бос. Өте маңызды. Ертеңгі күні үміткерімізден тағы ұят боп қалмасын, Дария. Иә, Диана ханым, жүрегім бос әрине. Жүрегім бос болмаса мен бұндай таныстықты бастамайтын едім. Енді сіздердің кездесулеріңізге еңлік әпкеміз келіп тұрмасын? Жоқ. Екеміз. Өзің бір шығынсын арқала. Жоқ, тиста екеміз ғана кездесеміз, Диана ханым. Иә? Болды ғой. Болды, иә. Еңлікпен аға қарындасыздар, нақты. Аға қарындаспыз. Қарындасым. Болды, керемет, мінекей. Расымен де ойламаған жерден тамаша ұсыныс. Енді жақсы таныстық болады деп ойлаймыз, нәтижелі таныстық болады деп сенеміз. Барлығы сізге байланысты ғой. Иә, Диана ханым. Өзім де сеніп, сол ұсынысты тастап отырмын. Жақсы болады бәрі. Дария, айтарыңыз бар ма? Жоқ, айтарым жоқ. Жалпы Султанға, осы ситуацияға қатысты? Просто қатысушыларға айтқым келетіні, үміткерлерге ондай қысым, немесе білгеніңізді істемеңіздер олай болмайды. Өйткені біз бәріміз пендеміз, бәріміз бірдейміз, үйтіп жасауға болмайды. Егер сіздің жігітіңіз, мысалы, екінші половинкаларыңыз сүйтіп жатса, сіз лучше күте тұрыңыз. Чем үстіп келіп хайвай шығарғанша. Өзіңізді төмен түсірмей қойыңыз, қандай жағдай болмасын, қаншалықты жақсы көрмесе, жақсы көрсеңіз де, бірінші очередь өзіңізді құрметтеңіз деп айтқым келеді. Қандай керемет сөздер. Рахмет сізге, Дария. Келгеніңізге рахмет. Сіздерді сырласу бөлмесіне шығарып салсақ, иә? Бір аз уақыт сырласып үлгерсеңіздер. Және Султан, қайтадан осы орындыққа жайғассаңыз. Я, Диана ханым, алдымен ұжымның алдында, сіздердің алдында, редакцияның алдында кешірім сұраймын. Халықтың алдында кешірім сұраймын. Осында жағдай болғанда және де Дарияның алдында енді кешірім сұрай береміз ғой, Диана ханым. Бидайдың басын көтерген дақыл жоқтығы, ер азаматтың басын көтерген ақыл жоқтығы дейді ғой. Иіле беру керек, иіле беру керек. Тағы да кешірім сұраймын, Диана ханым, болып жатқан жағдайларға да бәріне тікелей менің кінәм. Осындай жағдай болған мен қалаған жоқпын. Егер де рұқсат болатын болса, Диана ханым, я маған Айза ұнайды, я мен оны жақсы көремін, Диана ханым. Мен не істейін енді, иә? Сөзден де аттадық, басқа да дедік, басқасында сырдық. Қызық емес, Диана ханым. Сырған кейі сырып қала беріп ақ келеді осы айынан. Егер де рұқсат болатын болса, сіздерден кешірім сұрап рұқсат алғым келеді. Айзамен, иә, танысып жалғастырамын. Қайтадан таныстықты жалғастырғымыз келеді. Иә. Yeah.
Диана ханым. Я Хадиша. Мен айта салайыншы. Жоқ, Султан аға, мен сізді мүлдем түсініп отқан жоқпын да. Мүлдем кәдімгідей өзгеріп кеткенсіз. Сөзден не пайда, ондай құр сөзден не пайда. Қазіргі жасап отқан тірлігіңіз мүлдем дұрыс емес, ұят нәрсе былай айтқанда. Ер азаматқа ұят нәрсе. Қазір Айзаны қандай состояниеге жеткізіп алып, кеше үміткердің бәрін позор шашып алып, енді келіп мен сүйем, мен күйем деген. Не? Жоқ, Айша, тоқтама, үміткердің позорын шашқан жоқпын, позорын шашатын дәрежеге жеткізген жоқпын негізінде. Ал егер шашқан болсам да мен кешірім, кешіре бүгінде сұрап отырмын. Ал Хадиша енді кімде қандай жағдай болмайды, кімнің басына не өтті. Бізде екі қол, екі аяқ, екі көз болғанмен әркім ішкі жан дүниесі әртүрлі ойлайды, ішкі сана сезімі әртүрлі. Мен сенің таңдауына ешқашан қарсы шықпағанмын. Қарындасым, егер рұқсат болатын болса, тағы да кешім сұрап, маған қарсы шықпауын сұраймын бол. Диана ханым. Ашуға беріліп кеттім. Сізге қарсы шығатын ойым болған жоқ, Диана ханым. Білесіз, әрдайым сізді сыйлаймын. Ешқашан қарсы шықпағанмын. Просто ашуға эмоционально беріліп кеттім, потому что со всех сторон давка. Қатысушылардың тарапынан болсын, көрермендері болсын, ол сені алмайды. Ол сені жақсы көрмейді. Айза, көңілімді құлазытып, көз жасыңды бүкіл елге көрсетуінен қажеті жоқ, мына жерде мен сөйлеп отырмын. Я, мен сені жақсы көремін, Айза. Не істейсің, қатысушылардағы сол өмір бойы болған нәрсе сын сырттан айтыла береді. Біз потому что өзімізді сырттан өзіміз көрмейміз. Айтылып жатырған сөздерден кейін олардың да айтуға құқылы бар, потому что олардың ой-пікірлері біздің ой-пікірмен тең келе бермейді, Айза. Олар айтуға тиісті да, и оның айтылғаны бір жағынан жақсы да шығар. Қосылайық жобасы ортада Султан және Айза үміткерді шығарып салдық, сырласу бөлмесіне Ерасылмен бірге кетті, Ерасылдың ұсынысын қабыл алды, таныстық қайтадан басталды. Я, Султан, Айза, не дейсіздер? Диана ханым, ашуға қатты берілдім, эмоцияға, моральная давка қатты болып кеткен үшін аяғасты ашуым сізге шығып кетті. Өте қатты өкінемін, білесіз, мен сізді қатты сыйлаймын, жақсы көремін, ешқашан да сізге қарсы шықпағанмын, және шықпаймын да. Кешірім сұраймын, кешіріңіз. Диана ханым, мен сағастығым сізге шын ниетіммен үлкен, мен сізді қатты сыйлаймын. Білмеймін, мүмкін сезесіз ба, білесіз ба, жоқ па, не знаю, можете сенбесеңіз де маған болады. Бірақ мен ашумен айттым. Кешірім сұраймын сізден шынымен де. Менде бәрі жақсы, Айза, бірақ мен не үшін үнемі сізге айтамын, мен Султанның сезіміне сенбеймін деп. Өйткені мен білемін, сіз ер азаматты шын сүйіп қалсаңыз, ол сезім сізде қатты бойыңызды билеп кететінін білемін. Ертеңгі күні экс арақатынасыңызда, яғни сіздің экс махаббатыңызда болған жағдай қайтадан қайталанбасыншы деп тілеймін. Қайтадан сол жүректегі үлкен, не дейміз, бос кеңістік, тесік дейміз бе, сол жара қайтадан үлкейіп кетсе, ол сізге кәдімгідей жанның бір ауруына алып келеді. Шын айтам, Айза, оның салдары өте қорқынышты. Жаңа қадам айтып кетсек болам? Сол үшін мен қаладым Султан соңына дейін мойындаса екен, осы жерде барлығын өзі мойына алып, батылдығы жетсе екен сол дүниені айтуға деп. Өйткені мен білем ғой, сыртта сіздерде қалай барлығы, не барлығы. Жаңа қадам айтып. Өйткені Айза бір сүйсе, ол шынымен де соңына дейін өзі ары қарай қайда барғанша дейін есі кетіп сүйеді. Оны Айза өзіңізде мойындайсыз. Бірақ ол дұрыс па деген сұрақ. Осындай айғай шулар, осындай ұрыс, ел жұртын барлығымен ұрсу, сол сіздің сезіміңіз, осының барлығы соған тұра ма? Ішіңізде не болып жатыр, Айза, ішіңізде? Айтыңызшы соны. Осындай мықты, білімді, білікті, сауатты қыз болып көрінгіңіз келеді, бірақ сіздің ішіңізде әлі де кішкентай қыз отыр ғой. Махаббат көрмеген, жылулық көрмеген, жақындарынан көңілі қалған, үміті өзілген кішкентай ғана қыз отыр.
Ал сіз сыртқы қорғаныс қабырғасымен оның барлығын «Жоқ, мен мұқтымын, Айза деген осындай, Айза барлығын женеді, осындай батыл қыз» деп көрсеткіңіз келеді. Бірақ мен сіздің ішіңізде, жан дүниеңізде қандай дүниелер, қандай процестер болып жатқанын білмеймін. Ол өте қорқынышты сияқты ішіңізде. Бірақ ол дүниенің барлығын түсінетін адам, оның барлығын шешуге көмектесетін адам сіздің ойыңызша Сұлтан ба? Қалай ойлайсыз өзіңіз? Жан жарақаттарыңызды, іштегі құбылыстардың барлығын Сұлтанға айта аласыз ба? Сұлтанмен бөлісесіз бе? Сұлтанға сенесіз бе? Жарайды, қазір маусым аяқталғанша қанша ай бар бізде? 1-2 ай ма? Я, арақатынаста боласыздар, жұп боласыздар, маусым аяқталады. Содан кейін не болады? Бұлай ғой. Еніз басар мен әселге 100% сенімдімін. Хаму мен Дианаға сенем. Бекзат пен Ағыркеге сенем. Бізге адам сенетіне бізде енді басталып жатқан таныс. Данияр мен Айданаға сенем. Ал сіздердің айтып жатырмын ғой, қазақта екі ауыз сөз бет ашылу деген ол өте көргенсіз дүние. Ауыр сөздер бір-бірлеріңізге айтқан. Сіздер ойлайтын шығарсыздар, я ол махаббат деп. Бірақ тіпті дінде де қазақта да сыйластықтан асқан махаббат жоқ деп айтады. Мүмкін Еуропада, батыста махаббат, анау, мынау дейміз ғой, бірақ бізде бірінші кезекте адамдар нені бағалайды қазақтар? Ердің қызға, қыздың ерге деген үлкен сыйластығын. Ал біз таңдаған ер-азаматтың абыройын ойламасақ, біз ол ер-азаматтың жанында не үшін жүреміз? Ертеңгі күні біздің іс-әрекетіміздің кесірінен ер-азаматтың ер-азаматтығына сын келмесінші деп жүреміз ғой көпшілік ортада. Менің сөздерімнен, менің қылықтарымнан мына менің ер-азаматымның басы төмен салбырап қалмаса екен деп айтамыз. Және дәл солай ерде де. Егер мен соңғы сөзді сөйлей алмасам, өз қызымның жанында оған өз сезімімді білдіре алмасам, мен несіне еркекпін? Егер іштегі іс-әрекетім мен сырттағы сөздерім екеуі сай келмесе, мен қандай ер азаматпын? Осылай сіздерде міне мәселе осы. Ал бақытты болсаңыздар, әрине бізде қуанамыз. Бірақ шын бақытты болғандарыңызды қалаймыз. Және қайтадан қайталап айтам, опық жеген Айза қайтадан осы арақатынастан сол дүниелерге кезіккенін мен қаламайтын едім. Ол нәрселерін бәрін біліп тұрып, көріп тұрып танысық бастаған, мен де қаламаймын ол нәрсені. Бір жан мен ойлаймын бәрібір, Сұлтан, сіз Айза мен таныстықты бастаған кезде басқа оймен, яғни толық Айзаны біле тұра, Айзаның жан дүниесін біле тұра бастамадыңыз. Дина ханым, мен толық жан дүниесін біле тұра бастағам, мен өзіммен сөйлесіп те бастағамын ол нәрсені, Дина ханым. Бастар алдында ол нәрсені бәрін білдім, қайда баратырмын, кіммен арақатынас бастағым келіп отыр. Онда неге соңғы күндері осылай екі сөйлеп кеттіңіз? Просто Диана ханымда мен осыға дейін де айтып жүрдім ғой, эфирдің сыртында басқа, эфирде басқа деген нәрседе мен бұған да айтатын, раз мен айтқан сөздерімді түсінбейсің ба, давай я тебе покажу, как это будет, приятно тебе или нет деген сияқты да. Оған пока көрсетпенше, адам пока өзі сезінбенше ол нәрсені түсінбейді, Диана ханым, түсінесіз бе? Бірақ осы соңғы сіздің істеген істеріңізден бір нәрсе өзгерді деп ойлайсыз ба? Өзгерді деп толық айта алмаймын, бірақ өзгереді деп ойлаймын, потому что өзгермеймін деген адамды Алла жарты жолда қалдырмайды, Диана ханым. Ол өзі де мен алдыма келіп тұрып айтқан сөздер ғой, иә, өзгеремін. Енді сіздер не істейсіздер, Айза? Сіз не қалайсыз? Сұлтаннан не қалайсыз? Арақатынастан не күтесіз? Екі-үш күннен кейін қайтадан осы жерде қырық пышақ болып отырмаймыз ба? Екеулеріңіз не істейсіздер? Жұмыс істеуге дайынсыздар ма? Күресуге дайынсыздар ма? Бір-бірлеріңізге жол беріп, бір-бірлеріңіз үшін өзгеруге дайынсыздар ма? Диана ханым, мен ең басында да айтқанмын, өзгеруге дайынмын деп. Не өзгеруге емес, жалпы, мен жақсы көретін ер-азаматтың қасында мүлдем басқамын негізінде. Оны өзі де біледі ғой. Және де... Негізіңізді тек қана бізге көрсетесіз бе ер-азаматқа емес? Просто мен алдын айтқан болатынмын, қатысушылардың арасында среди волков по волчьи выйти деген сияқты, я вынуждена просто қатысушылардың арасында үндемей отыр мүмкін емес. Мен сізге айтайыншы, қатысушылар қазір сізге тиіскісі келмейді, қорқады, Айза басым бәлеге қалады деп ешқайсысы сізге артық сөз сөйлегісі келмейді, шын айтамын.
жай ғана ситуацияға ортада болып жатқан дүниеге қатысты пікір айтқысы келеді, бірақ ешкім сізді нақты төмен түсіріп, айзаға тиіп кетейінші деген ешкімде ондай ой жоқ, ондай ойды алып тастаңыз. Иә, бәрі бақытты болуға лайық. Айза, бұл жерде ешкім сіз бақытты болуға лайық емессіз деп айтып жатқан жоқ қой. Сіз де әйелсіз, сіз де анасыз, сіз де шын сүйгіңіз келеді, сіз де шын сүйікті болғыңыз келеді. Султан мен. Ол әр адамның құқығы. Бірақ әр адам бақытты болуға жолды әр қалай таңдайды. Султанға сенесіз ғой ең бастысы. Біз енді түрлі айта береміз, бірақ бұл жерде арақатынаста жүрген сіз ғой. Жанна ханым, сенемін иә. Өйткені ең басында бастамай тұрып, біз таныстыққа ұсыныс жасалмай тұрып сөйлескен болатынбыз. Сол кезде мен оған сенгім келді, бірақ кішкене бір қорқыныш болды та, енді кішкене жаста, ой, үш жас кіші, қалай сене, мүмкін сенбеу керек шығар деген де бір ой болды. Бірақ уақыт өте келе, мен адамға сендім, сендіре алды. Қайтадан барлығы басталады. Иә. Таныстық, я болмаса жұптық қарым-қатынас. Иә, Жанна ханым рұқсат болатын болса, соңғы бір мүмкіндік. Деп айтпай қояйық, иә? Ол соңғы емес болып қалуы мүмкін. Танысып көрсек рұқсат болмыз. Танысып, иә. Иә, мен де қосылам, жұп болу керек сияқты. Енді, Жанна ханым, ешбір дайындықсыз тұрып-тұрып қазір жұп болсақ деген нәрсе тоже болмайды деп ойлаймын. Неге айтып көрмейсіз? Мен білемін жауабын бәрін. Есесіне шынайы ол сыйлықтар, гүлдер, ол жай ғана қосалқы факторлар ғой. Бұл жерде шынайылық сезім бірінші орында. Егер жұп болғыңыз келсе, Айза бұл сөзді сізден күтіп жүргеніне екі аптаның жүзі болды. Болғым келеді. Болғым келеді. Ау? Болғым келеді деймін. Енді оны үйтіп айтпайды қыздар жігіттер. Жоқ, білемін ғой. Мен просто оны дәл осылай болған қаламадым да. Бай, иә, Жанна ханым, Айза. Өзіне де айттым ғой. Мен жұп болғым келеді, Жанна ханым да. Сенің рұқсатыңмен. Егер де маған сенетін болсаң, Айза, сыртта да айттым, іште де айтам, я, кім не демейді, не жемейді дейді ғой, мен сені жақсы көремін, Айза. Болашақта, по крайней мере, мен қазір болашағымды осы қызбен көріп отырмын. Қаншама ұрыстық, қаншама сөздер болды, қандай эмоциялар болды, қандай жағдай болмасын, қандай мәселе болмасын, мен сенің жанында жүруге дайынмын. Егер де сенің рұқсатың болатын болса, мен сені қалай барсың солай қабылдауға дайынмын, бірақ өзгеремін деп отырсың, өзгеріс артық етпейді. Дегенмен де, я, мен сенімен жұп болғым келеді, менің қызым боласың ба? Мен ары қарай ара қатынасты, мен де Жанна ханым негізі ойлап келген болатын. Сонша күн танысықта болып, қазір танысайық деп айтуға мен қысылдым Жанна ханымды. Я, бұл жүрі некрасиво болатын еді, мен жұп болып көргім келеді, сенің рұқсатыңмен, Айза. Ары қарай біздің ара қатынасты жұптық ара қатынаспен жалғастыруға қалай қарайсың? Айза, сіздің жауабыңыз? Иә. Иә, қосылайық басында жаңа жұп Султан және Айза мүмкін я махаббат барлығын жеңді. Қосылайық жобасында тағы бір жұп. Сүйген жүрек өмірдегі тірек, күндіз түні соған, саған бақыт тіле. Сүйген жүрек, сағынған жылаған, жүрсін деп дін аман, Тәңірден сұраған. Жүрегім, мен де мұны білемін, әмір жүрмес ғашық жүрекке. Айвалашы алаула, жан сезім арай бар, бұдан асқан бақыт керек пе? Аңсап сен сүйген жүрекке. Құтты болсын, бұйырса бұл қадам ұзағынан сүйіндірсін дегіміз келеді. Махаббаттарыңыз барлық қиындықтарға, барлық қиыншылықтарға қарамастан соңында жеңіп шықсын дейміз. Жайғасыңыздар, құтты болсын.